түссе, өз үйлерінде тоңып отыратын Ойқалашық ауданының тұрғындары бүгінгі күнді ұзақ күтті. Бүгін қала басшысы осы ауданды жылумен қамтамасыз ететін орталықта болып, мұндағы жөндеу жұмыстарының толық аяқталғанына көз жеткізді. Қазір 4-1-дей жылу қазандығы толық жұмыс істеп тұр. Қорынан қосымша қаржы бөліп, Ресейден Энтарос компания Санкт-Петербургтан осы қазандықты алып келдік. Қазір монтаж жұмыстары толықтай аяқталды. Күні кеше қазандық қосылды. Қазір жақсы жұмыс істеп жатыр. Бірақ тағы да мына KPI жұмысшылар бүгін тағы да кешкі алтыда келіп, толықтай бізге осы жұмыстарды аяқтайды. Естеріңізге сала кетсек, соңғы жылдары Ойқалашық ауданындағы көп қабатты үйлерге жылу біркелкі таратылмай, тұрғындар қиындық көрген еді. Осыдан 4 жыл бұрын Еуразиялық қайта құру даму банкінен бөлінген ақшаға қазандықтарды жөндеуді мойнына алған мердігер компания жауапсыз болып шықты. 4 жыл ішінде қазандықтарға қажетті қосалқы бөлшектер қымбаттап кетіп, бөлінген қаражат желге ұшқандай болды. Қала басшысы қазынадан тағы қосымша қаражат қарастырылып, мәселе шешімін тапқанын жеткізді. Бірнеше жыл бұрын осы қазандыққа жаңадан салу мәселесі көтерілді. Көтерілгенмен келісімшартқа отырып, және мердігерін осы жұмысқа немқұрайлы қарап, жалпы айтқанда осы жұмысты толықтай аяқтаған жоқ. Соның үстінен қылмыстық іс қозғалды. Әрине бізге ең бастысы ол жұмысты бітіру, және жалғастырушы ретінде ол келісімшарт бұзылып, келесі компаниямен мердігермен келісімшарт осы тамыз айында кеш болса да отырды. 1976 жылы пайдалануға берілген жылу орталығының екі қазандығы жөндеуден өткізіліп, 4-ші қазандық жаңадан сатып алынған. Сондықтан қазір жылу қазандығы толықтай жұмыс істеп тұр. Қала басшысы бұл ауданда жылу мәселесі толық шешімін тапқанын жеткізді. Қазір мамандар әрбір пәтерге жылу тарататын құбырларды толық тексеруден өткізіп жатыр. Жалпы жаңартылған жылу орталығы 43 көп қабатты үй мен 7-1-дей бюджеттік мекемені жылумен қамтып отыр. Раушан Сисенбаева, Сергей Калашников, Таулик.